Көзіңді аш, балақай. Бұл Америка. Бағасы 200. Қайда тұратынымды білем. Сіз мүлдем басқаны сатасыз. Мен Вьетнамда болдым. Ресейлік калашты бірден анықтаймын. Бап. Қараш, ресейліктің газ түтігінде төрт тесігі болмай ма? Иә. Ал мысырдікінде екеу. Аха. Өтірік екені көрініп тұр. Әйтеуір ресейдікі емес. Доғарыңдар, жігіттер, ана көзілдірік киген семізді көріп тұрсыңдар ма? Бір сөз айтсам, сендер жерді иіскеп жатасыңдар. Ал бұл семіз адам сенің 14 жастағы балаға мысырдың калаштары ұсынып тұрғанын біледі ме? 150. Келістік. Екеуінде. Екі калаш үшін 150 ме? Олар мысырдікі емес па, бауырым? Мен бұлай жалаңаш қаламын ғой. Олай болса, лицензияны ұзаққа созылмайды. Бля.